Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Үлкен Алматы айналма тас жолы 2024 жылы пайдалануға беріледі. Жоба қазір мемлекеттік жекеменшік серіктестік бағдарламасы аясында жүзеге асып жатыр. Кең жолақты күре жолдың құрылысы өткен жылдың тамыз айында басталған еді. Алматы 9 жолдың торабы. Сондықтан жобаның мақсаты да осы шахарда айналып өтетін жоғары технологиялы жол салу. Жол құрылысының бейнесі таға іспеттес. Осылайша жүк көліктері Алматының ішіне кірмей, қала сыртын айналып өтеді. Үлкен Алматы айналма жолы пайдалануға берілсе, қала көшелеріндегі көлік легі 60%-ға дейін азаяды деп болжанады. Бұл экологиялық ахуалдың жақсаруына да сеп болатын көрінеді. Бұл Үлкен Алматы айналма жолының солтүстік батыс бөлігі. Мұнда түрлі мақсатта, ірілі ұсақта 40 көпір мен үлкен 8 жол айрық болады. Дәл қазір құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатқан бұл бөлігі сол үлкен жол айрықтың үшіншісі. Дәлірек айтсақ, Панфилов ауылына қарасты маңайда тұрғызылып жатыр. Құрылыс жұмыстарына 1000-нан астам жұмысшы мен 300-ге жуық техника бірлігі тартылған. Өздеріңіз көргендей, аймақта дәл қазір құрылыс жұмыстары қызу жалғасуда. Талғар, Іле, Қарасай аудандарын басып өтетін Алматының үлкен айналма жолының құны 150 миллиард теңге. Күре жол мемлекет қаржысына емес, жекеменшік серіктестік аясында шетелдік компаниялардың қатысуымен жүзеге асырылуда. Жол құрылысының инвесторы Түрік Корей консорциумы. Құрылыс компаниялары жолға салған өз қаржысын 15 жылда қайтарып алмақшы. Сондықтан Алматының ішіне кірмей, қала сыртын айналып өтетін бұл жол ақылы болады. Жүк көліктері үшін баға 210 теңге болып бекітілген. Жол оның 53 километрі бірінші санатта, 6 жолақты болады, 13 километрі 4 жолақты болады. Қазіргі уақытқа 19-20% жұмыстың мөлшері аяқталды. Земляные работы, сонан кейін искусственное сооружение, сонан кейін екі бұлар городок тұрғызды. Кең жолақты күре жол қала кептелісі мәселесін шешіп қана қоймай, жергілікті халық тұрмысының тіктеуіне үлкен ықпал етпек. Себебі құрылыс жұмыстарында қызмет етіп жатқан 1000 жұмысшының 90%-а жергілікті қала мен облыс тұрғындары. Бақат пайдалануға берілген кезде бұл жолдарда сол халыққа, қаланың халқына да, облыстың халқына да өте ыңғайлы жол болып шығады. Бұл жолда жаңағыдай светофорлар болмайды, бұл да тек жаңа жол айрықтары болады. Ол жолға біздің қаланың аумағынан Абай даңғылы барып қосылу керек, Төле би көшесі барып қосылу керек, Рысқұлов көшесі барып қосылу керек, Мөңкебай көшесі барып қосылу керек. Айта кетейік, 2009 жылы қолға алынған бұл жобаның құрылысы түрлі кедергілерге байланысты кешеуілдеп келген еді. Ең алдымен құрылыс жүретін аумақтардағы 570 жер телімі мен жеке үйлерді және өндірістік нысандарда мемлекет меншігіне қайтару ұзаққа созылған. Жобаға жауаптылардың айтуынша, қазір құрылыс жұмыстарына ешқандай кедергі жоқ. Ұлағат Арғын, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы.